Халық қазынасы ұсынады. Мәшһүрдің бір адасқаны. Адаспаймын деген жігітті қараңғы тұман үш адастырады. Бұл дүние өзі бір тұман. Хазірет сопы Аллажар айтты ғой. Бұл түнде 4 бүтін иманымызды. Сабас, құтқарду түннен жанымызды. Дүние бастан аяғы бірақ түн деп санағаны. Ду түн, 2 түн, бірі қабір қараңғылығы. Бірі Сират көпірі қараңғысы. Осы 3 түнде адаспай өткенге жарық таң атпақ. Ташкеннен келе жатып, қара атпен қайтқан сапарда Қыпшақ Ыбырай марқұмның балалары. Жар Рахымжан ауылының үстінен өткенде, әншейінде анадай тұрған, моланы құр қалдырмайтын мәшһүр қақ жолында тұрған. Ыбырай Жайықбайұлының моласына аят бағыштамай өткені, үндемей де жай өткен жоқ қасындағы жолдасына. Өлең айтқызып, ән салдырып келеді. Сол 73 жасқа аяқ басуға бірақ күн қалғанда есіне түсіп, тәубе қылып отыр. Тәуба, тәуба, тәуба. Мұның ұмытылмайтындығы, сол күннің ертеңінде қара өткелге 8 шақырым қалғанда бір қоржын кітаптан айырылдық. Құран бағыштамай өткеніміздің кесірінен бір бума жоғалттық. Қағазымыз жоғалды. Аруаққа ұшырап қалдық. Анық аруаққа ұшырап қалғандығы осы. Аят кәрім, «Ла тақнату мин рахматуллах» үмітінен тәубеге келдік.